Көктемнің алғашқы күні елімізде алғыс айту күні. Бұл мейрамда кең байтақ Қазақстанда татулық пен бірлікте өмір сүріп жатқан барлық этнос өкілдері атап өтеді. Бүгін Петропавлдағы жалпы нөмір 17-ші ұлттық өркендеу орта мектеп кешенінің оқушылары да атаулы датаға орай мерекелік концерттерін ұсынды. Жетінші ұлттық өркендеу мектеп кешенде 18 этностың баласы оқиды. Арнайы ұлттық 9 бөлім бар. Әрқайсы өз дәстүрін бойларына сіңіріп, ана тілдерінде білім алады. Бүгін сахнаға оқушылар өз ұлттық киімдерін киіп шыққан. Туған тілдерінде өлең жырдан шашу шашып, би биледі. Мен бүгін поляк ұлттық костюмін киіп шықтым. Тек мерекелерде ғана сандықтан алып шығып жатамыз. Бас киімдегі құс қанаты еркіндікті, жоғары мәртебені білдірген. Мектебімде өз ана тілімде білім аламын. Бұл үшін қуаныштымын. Қазақстан біздің барлығымызға осындай мүмкіндіктер берді. Бұл үшін алғысымызды айтамыз. Армян қыздары қазіргі заманның өзінде де ашық-шашық киім кимейді. Мына ұлттық костюміміз де барлық болмысымызды ашып береді. Қара барқыт пен қызыл атлас жақсы үндеседі. Қызыл жалпы тау халықтарының қызу қандылығын білдіретін түс саналады. Қазір мектебіміздегі барлық ұлттың балалары жақын араласамыз. Ертең қазақ халқына алғыс айту күні. Бұл мереке біз үшін маңызды. 1 наурыз алғыс айту күні. Бұл тағдыр тәлкегімен Қазақстан жеріне еріксіз қоныс аударған түрлі этностардың миллиондаған өкілдерінің құтты қонысына айналған қасиетті қазақ жері мен қонақжай қазақ халқына терең тағзымның белгісі. Небары 2 жыл өтіп отырған мейрамды атап өту бұл білім ошағында ендігі дәстүрге айналып үлгерген. Осыған орай бүгін біздің мектебімізде алғыс айту, алғыс күні мерекесіне арналған Қазақстан біздің ортақ үйіміз атты достық фестивалі өтіп жатыр. Бұл фестиваль мектеп оқушыларына, мұғалімдерге, көрші мектептерден шақырған оқушыларға арналған. Бір-біріне өз дәстүрлері мен ұлттық құндылықтарын паш еткен оқушылардың концерттік бағдарламасы 2 сағатқа жалғасты. Ақбөпе Тәңірберген, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.